қорытындылаймыз. Уақытысында бір қази деп келеді. Қази деген қазіргі күнде біздің тілімізде айтқан кезде ол верховный сот, үлкен сот. Сотты білесіздер. Біреу сондай бір қылмысқа барады, соңында оның бәрін анықтап, сосын таяғымен бір ұрып шешім қабылдайды. Соны шариғатта қази деп айтылады. Қазы. Сол қазилардың бірі Алланың берген жалғыз қызы болған екен. Ол қызы бой жетіп өсіп келген сайын адамдар ол кісінің қызын сұрай бастапты қолын. Енді лауазымды адамдармен көп адамдар құда болғысы келеді. Ол заманнан өзі сондай. Адамның өз табиғатында бар нәрсе ол. Бірақ жаңағы кісі сол адамдардың сұрап атқан балаларын бетіп сыртынан қарап, әйелімен ақылдасып, қызын бергісі келмейді екен. Қызымыз жас әлі, кішкене өссін. Болашақта енді жастар бір-бірін танып атса, біздің неміз жоқ қой, әлі баламыз кішкентай деп, бірақ ішкі дүниесінде баланы бергісі келмейді оларға. Өйткені олар ойлағандай құда емес адамдар. Оның баласы да ондай емес. Бірақ әйел екеуі ақылдасып, сол жалғыз қызына күйеу бала іздейді екен бұлар. Өйткені Алланың берген жалғыз ұрпағы, ертең бұлардың ұрпағын жалғастыратын сол ғой. Сол иманды, әйтеуір сондай бір жақсы күйеу бала Алладан сұрап, сол күйеу баламыздан ары қарай немерелеріміз сөйтіп біздің ұрпағымыз жалғасса екен деп Алладан сұрап жүреді екен. Күндердің күнінде сол демалыс күні өзінің анау біздің тілмен айтқан кезде дача дейміз ғой енді қазір. Сол қаланың сыртында өзінің демалатын бақшасы бар деп келеді. Сол бақшасына демалайын деп барған екен. Сол жерде Мубарак деген жігіт болған. Сол неге қарайды ол? Бау бақшаның шөбін шабады, суына қарайды, қарауылдайды. Қарапайым сол жерде жұмыскер. Сөйтіп жаңағы қази келіп, Мубарак айтыпты, мен бүгін бір жақсылап демалайын деп арнайы келдім. Бір жақсы жемістердің әдемісі, тәттілерін алып кел. Бір демалып, өшіріп, бір әңгімелесейін сенімен деп. Жарайды деп барып, үлкен табақта көп жаңағыдай жемістер алып келіпті. Сөйтіп жаңағы қази әңгімелесіп отырып, жеп қараса, піспеген жүзім алып келген, піспеген алмұрт алып келген, дәмі жоқ, сондай нәрсе алып келіпті. Сөйтіп жаңағы қази айтып, сен не алып келгенсің жерге? Мен саған піскенін әдемісін алып кел деп айттым ғой десе, жаңағы жігіт айтады дейді, айып етпеңіз, сіздің бақшаңызда қайсысы піскен, қайсысын піспеген мен қайдан білемін дейді. Жаңағы кісі айтып, сен қалай білемін десе, сен мына жерде жұмыс істеп жатқан неше жыл болды? Осынша жыл болды, көп жыл болған. Сен осынша жылдан бері не, бақшада қайсысы тәтті екенін білмейсің ба десе, жоқ, білмеймін дейді. Қалай білмейсің десе, мен осынша жылдан бері сіздің бір жемісіңізді жеген емеспін. Сіз мен жұмыс қалған кезде не деп айтқансыз? Мынаның арам шөбін шабасын, бау бақшаға қарайсын, суарасын, сол ғана сіз соған ғана маған ақша төлеп отырдыңыз. Мен сол үшін ғана жұмысқа кіргенмін. Сіз айтқан емессіз маған, жемісті жеп тұрсаң болады деп айтпағансыз. Мен де оны сұрамағам. Сол кезде бар ана қази үндемей, жарайды деп қоштасып үйіне барып әйеліне айтты. Біздің күйеу бала бақшада жүр екен деп айтады дейді. Біз оны қаладан іздеп жүрсек, біздің күйеу баламыз далада екен деп айтады дейді. Сөйтіп әйел екеуі ақылдасып, сол балаға қызын беретіндігін жайында шешім қабылдайды. Әйеліне де рахмет сол жерде, күйеуіне итаат етіп, қызымызды сондайға береміз деп айтқан жоқ дейді. Сіз солай да айтқан болсаңыз, онда ол жақсы екен деп, әйелі де күйеуін қоштап кетті дейді. Қараңыз, сөйтіп, енді барып, біреуге қызыңды аласың ба деп айта алмайды ғой, белгілі нәрсе ғой. Араға адамдарды салып, сондай сөз айтқыздырып, сен соны адам өте жақсы адам, соның бойжеткен қызы бар. Егер сен бір ауыз айт десең, біз айтамыз, араға түсеміз. Ол қызын саған береді деген секілді айтқыздырып, сөйтіп қызын бергізіп, некелерін қиғызып, жаңағы Мубарак деген жігітке қызын береді. Кім берді? Қази. Арада бірнеше күн уақыт өткеннен кейін жаңағы қызы келіп, үйіне келіп, анасын айтты дейді. Мені қандай жігітке бергенсіздер? Не болды десе, біз неше күннен бері бір бөлмеде жатқанымызбен екі төсекте ұйықтаймыз. Ана күйеу балалар маған жақындамайды. Қандай өзі? Деп осындай сөз айтты дейді қызы анасына. Анасы да бірден ашуланбай, жақсы әкең келсін, әкем ақылдасамыз деп қоя салды дейді. Әкесі келгеннен кейін ақырындап айтыпты. Қызың сондай деп жатыр. Сен күйеу баламен сөйлес, қалай болды деп. Кейін күйеу баласын шақырып алып, жаңа кісі кішкене ашуға беріліп сөздер айтыпты. Сен сондай бір бойыңда кемшілік болса, сен айтпайсың ба? Біз саған сенген едік қой.
Біз енді ұят болдық халықтың алдында деген сияқты көп сөздер айтылды ғой ол жерде. Жаңа жігіттер сабырлықпен тыңдап болған екен, айтқан екен. Мен сіздер айтқандай ондай емеспін, Құдай сақтасын, мен Құдайға шүкір денім сау, бүткіл мүшем аман, ондай менде проблема жоқ деп айтады дейді. Бірақ сіз халықтың адамы, сондай бір қази жұмыс атқарғандықтан кейбір адамдар өзінің шаруасын тындыру үшін мынау менен саған хәдия деп күмәнді нәрсе берген болуы мүмкін. Сіз сол күмәнді нәрсемен қызыңызды осы күнге шейін тамақтандырып келдіңіз. Мен мамандардан естіген едім. Адам өзінің адал еңбегімен 40 күн қызды тамақтандыратын болса, оның денесіндегі қаны тазарады деп айтқан еді ұстаздарымыз. Уайымдамаңыз, қызыңызды қазір өзімнің адал ақшамен бағып атын 40 күннен кейін бастайын дейді ғой әңгімемді. Сол кезде ана кісі одан бетер жақсы көріп кетті күйеу боласын. Ойбай балам, айып етпе, сендердің ондай араласу ойымызда болған жоқ отбасыларында. Болды, бұдан кейін сөйлемейміз енді. Болды, ұстаздар не айтқан болса соны істей бер деп, жаңағы атасы ырза болған екен. Сол екеуінен жаңа Мубарак пен қазидың қызынан дүниеге Абдулла ибн Мубарак деген бала дүниеге келген. Абдулла ибн Мубарак деген ғалымның өмір баянын қарайтын болсаңыздар, Ахлус-сунна уал жамағатта ғұламалардың ішінде өте салмақты ғалым. Ғұламалар көпшілігі бір мәселеге тоқталамай айтса, Абдулла ибн Мубарак бір нәрсе айтса, көпшілігі соған тоқтап кететін болған. Өте сондай беделді, сондай ғалым туылған. Енді қарап отырсақ, оның әкесі кім екен? Жай қарапайым кім болып шықты? Қарапайым біреудің бақшасын қарап жүрген садовник дейміз ба, білмеймін. Қарапайым жалдамалы жүрген жұмыскер деп айтасыз ба? Қалай айтсаңыз да сондай адам болған. Ешқандай бір мансабы жоқ, лауазымы жоқ. Бірақ одан кім туылды? Тақуа Абдулла деген ғалым туылған. Құрметті